16 жаска дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Адам нәпсінің қалауы әрдайым қайырлы бола бермейді. Темек шегу, қомағайлық, еріншектік сияқты жаман әдеттерден арылғыңыз келеді ағарине. Алайда оның жолы қандай? Асау нәпсіні қалай ауыздықтаймыз? Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде маңызды мәселе. Бағдарламамыздың бүгінгі тақырыбы нәпсіңмен күрес жеңілме деп аталады. Студиямыздың бүгінгі қонақтары Алматы қаласы Бекеташта ата мешітінің бас имамы орынбасары Дәуренбеков ағамыз және Нұр Мүбарак университетінің ұстазы Сейдмұхаммед Абдунайым ағамыз. Ассаламу алейкум, студиямызға қош келдіңіздер. Ал енді орынбасарға әуелі сұрақты өзіңізден бастайық. Кезінде Әсет ақын мынандай бір керемет сөз қалдырған екен: ақыл қанат, ғылым дос, иман серік, асыл жүрек бермейді шайтан керек, нәпсіге өз бойыңды билетпесең ақылың мол, сабырың болар берік деген екен. Енді осы халық арасында нәпсі деген сөз көп қолданылады. Енді нәпсі дегеніміз не, соны тереңірек тоқталып айтып өтсеңіз алдымен. Бисмиллахиррахманиррахим. Әрине, біздің қазақ халқының арасында нәпсі деген түсінік өзінің несіне, құмарлығына берілуді айтады. Яғни бір араққа болсын, ойынға болсын, қыз келіншекке дегендей құмарлықты айтады. Сондықтан нәпсіңді тізгінде, нәпсіні тәрбиеле, нәпсіні тәрбиелеу керек деп көп айтылып жатады. Әрине, ол нәпсі ең басты қалай жаралған? Мысалға, адам атаны Алла тағала жаратқаннан кейін ол фитраттан ақыл, иман, нәпсі бірге жаралған. Адамның бойында осы үш қасиет те бар. Егер осы үш қасиет тура болатын болса, біз иншалла ақыретте Алланың алдында абыройлы адамдардың қатарында боламыз. Абыройымыз көтеріледі. Ал егер нәпсіге бой алдыратын болсақ, нәпсінің құлы болып кететін болсақ, онда біз абыройсыз боламыз. Сондықтан нәпсіні тәрбиелеу керек. Тәрбиелейтін жолы өте көп бар. Ал енді осы нәпсі турасында тағы да айта кететін нәрсе, аммара, нәпсітул аммара бар, жаманшылыққа итермелейтін, адамды азғаратын, құмарлыққа жетелейтін, сондай күнә нәрселерді әшекейлеп, әдемелеп көрсететін нәпсі де бар. Енді сол нәпсіні тия біле білсек, онда иншалла ондай күнәлі істерге, құмарлыққа көп беріле бермейміз. Шынына келгенде нәпсіге беріле берген адам, мысалға патшаның өзі құлға айланып кетеді, егер нәпсіге беріле беретін болса. Ал сабырлы адам болатын болса, құл, сабырлы құл болатын болса, ол патшаға да айлануы мүмкін. Ол Мұнабихат кітабында, Ибн Хаджар Асқалянидің кітабында осылай жазылған. Сол үшін Алла тағала басқа бір мәселелерде бұндай көп ант бермеген. Дәл осы нәпсі турасында 11 жерде ант берген. Нәпсінің осындай жамандығы, нәпсінің қаншалықты жаман дәрежеде екенін осыдан көруге болады. 11 жерде ант берілген нәпсі турасында: нәпсілеріңді тәрбиелеңдер, нәпсіге байқаңдар, оның құлы болып кетпеңдер деп. Ал шалақының айтқаны, иман қой, ақыл қойшы, нәпсі бөрі, бөрге қой алдырмас ердің ері деп. Яғни ол кісі не деген? Нәпсіні бөріге теңеген. Бөрі болғаннан кейін ол жыртқышаң барлық нәрсені алып кетеді. Адамға да шабады, малға да шабады. Сондықтан ал ердің ері болса, оның бөріге қойды алдырмайды. Яғни иманыңды алдырып қоймайсың, ақылыңды алдырып қоймайсың. Яғни соған берік боласың. Сол үшін нәпсіні өте тәрбиелеудің жолдары көп. Нәпсіге жақсы қарамаса, дұрыс жаңағыдай тәрбиелі нәрселер істемейтін болса,
адам өте үлкен күнәға бейім болып тұрады, яғни құмар болып тұрады. Бәрекелді. Алла разы болсын. Енді Сейдмұхаммед аға, жалпы сіз бұл кісінің орынбасары ағаның сөзін жалғай түссеңіз, жалпы нәпсі дегеніміз не, оның ел арасындағы қолданыстағы сөзі, Құранда ол туралы не айтылған? Өте орынды. Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллях, вассалату вассаламу аля расулиллях. Өте маңызды да, өте керекті мәселе қозғалып жатыр. Жаңа орынбасар ағамыз айтқандай, имам айтқандай, нәпсі деген сөз негізінде араб тілінің сөзі болып келеді. Араб тілінің сөзі біздің қазаққа келген кезде басқа бір мағынамен келіп отқанындай деп айтуға болады. Өйткені Құранда 295 жерде нәпс деген сөз келеді. Сол 295 орындағы нәпс 10 түрлі мағынада келеді. Оның ішінде зәт илахи дейді, Алланың өзінің затын айтқан, ол жерде адам баласы деген, ол жерде рух мағынасы бар, ол жерде көз мағынасы бар, ол жерде діндарлар деген мағынасы бар. Жалпы денеден, рухтан тұрған бір адамның тұлғасы деген мағынада да келеді екен. Ал енді ол Құранды оқыған адам оның ішінде нәпс деген кезде әрине оның мағынасына қарай ары қарай жорамалдайды, немесе түсінеді. Ал енді біздің қазақи ғұрыпқа келген кезде, немесе ислами ұстанымда қазақи ғұрыпқа келген кезде нәпс деген кезде бірден ойға жаман қасиеттер, адам бойындағы жаман қасиеттер келеді. Мысалы, нәпс құмарлық, нәпсіне берілгендік, немесе пенделік жасады, немесе нәпсінің құлы болып кетті деген сияқты мағыналарда келеді. Ал енді Құран кәрімде жаңағы имам ағамыз айтқандай, قد افلح من زكاها وقد خاب من دساها деген аят бар. ونفس وما سواها деп Алла Тағала Құран кәрімде, енді бізге бүгінгі тақырыпқа байланысты жағынан қарайтын болсақ, Алла Тағала мысалға жалпы нәпс мәселесіне келген кезде Алла Тағала адам менен қосып жындарды да жаратты, жан жануарларды да жаратты, бәрінде нәпс бар. Енді сол нәпс берілген кезде, мынан періштелер жаратқан кезде Алла Тағала періштелерге нәпсті нені берді, ақылды берді. Сол ақылменен ол кісілерде нәпс жоқ, жаңа айта кететін нәрсе. Ал енді жан жануарларға, хайуандарға келетін болсақ, оларға нәпс те берілді, оларға кейін рух та берілді. Адам баласына ақылмен қосып берді, ал хайуандарға ақыл берген. Сондықтан осы жерден сөзіңізді өзі тұрайын, осын жалғастырамыз. Ары қарата бізге хабарласқан телекөріміз бар екен, қабылдап жіберейік. Ассалаумағалейкум, эфирдесіз, тыңдап тұрмыз сізді. Мен оңтүстік қазақстан облысынан хабарласып тұр едім. Бәрекелді. Есім жұмбақ болып қала берсе екен. Айта беріңіз, түсініп тұрмыз. Мен күйеуім көп ішіп кетті кейін кезде. Одан кейін осы үйіміздің берекесі қашты, балаларымыз да ауыра беретін болды қайтарып. Соған не берейтін едіңіздер? Қандай ақыл кеңестеріңіз бар дейсіз ғой? Иә, қандай ақыл кеңес беремін? Бәрекелді, рахмет, түсінікті. Орынбасар аға, аз-маз тоқталып өтсеңіз, бағдарламаның негізі бұл кісі аяғына дейін көретін болатын болса, Құдай қаласа, біз жүйесімен жаңағыны түбегейлі қопарып қалай жойып жібердің, немесе жаңағы оны жетектеп тізгіндеудің жолын айтамыз. Әрине, осы Құдайдың құлы болу керек те адам, нәпсінің құлы емес. Осы құлқының құлы болған, арақтың құлы болып жүргендер сол нәпсіге беріліп кеткен адамдар. Сол бір арақты ішсе, бір арақтанып көп проблемалар шешілгенде ұмытқандай болады. Негізі нәпсінің құлы болып жүр ғой. Нәпсі деген нәрсе сол арақты оған шынайы бір керемет өзіне бір ем ретінде қолданатындай қылып көрсетеді де, сен осыны ішсең жаның жай табады деген. Сондықтан нәпсіге ере беретін болса адам өте күнәһар болады, өте жаман істерге кете береді. Міне осылай жаңағы құмар ойындарына беріліп кетеді. Нәпсінің зардабы осы көрініп тұр. Бұның жолы, яғни Алланың құлы болып, Аллаға жақындау, діннен пана табу дейсіз ғой. Әрине, сол кезде ғана бұл бағанағын тастай алады. Әлгі намазда арсыздықтан тыяды дегендей. Бәрекелді, бағана сөзіңізді жалға жіберсеңіз. Сондықтан жаңағы сөзімізде, жаңа періштелерде нәпс жоқ. Олар тек қана құлшылықпен Алланың әмірін орындап жатады. Ал енді жан жануарларда не бар? Нәпсі бар, одан кейін оларда жаңа рухы да бар. Оларда ақыл жоқ. Адамда? Адамда соның бәрін жиып Алла Тағала Құран кәрімде «Уәләқад кәррамна бәни әдәмә» дейді. Біз адам баласын өте құрметті қылып жараттық дейді. Демек бір кемелдікке жол алатын қылып жараттық дейді.
және барлық басқа мақлұқаттардан биік қып жараттық дейді. Одан кейін ақылымызға, егер біз ақылымызға тізгіндеп беретін болса, ақылмен тізгіндеп, нәпсіміз тізгіндеп отыратын болсақ, біз барған сайын жаңағы Алла Тағаланың аятындағы көтеретін жаңа періштелердің қатарына көтеріледі екенбіз. Егер де біз ақылымызды жаңа нәпсімізге жеңіп, бағындырып қоятын болсақ, онда жаңағы айтқан жануарлар бас сияқты болады. Олар да тек жейді, ішеді, көбейеді, ал адам баласы да сондай болып қалуы мүмкін. Сондықтан нәпсіні тыю, нәпіске жол бермеу, оны тәрбиелеу деген сияқты жаңа орынбасар ағамыз айтқандай, оның бәрі діннің аясында Алланың әмірін орындау менен, Алланың әмірлерін жаңағы тыйымдарын тыю менен тәрбиелеп отырады екен. Өйткені ол нәпс біз бұл дүниедегі біздің ол серігіміз. Өлілгенше біз нәпспен алысып өтеміз. Құран-ы Кәрімде қанша жерде нәпс сенің дұшпаның дейді. Егер біз оны бағындыра білсек, онда біз оны жақсылыққа тарта аламыз. Ал енді нәпстің өзіне қаласақ, нәпстің табиғатында ол мойынсынбайтын, өзінің жаңағы әуейі қалағандарын істетуге, тойымсыздыққа, одан кейін жаңағы шайтанның жолына жақындыққа жаңағы нәпс тартып тұрады деген адамды. Бейім жаратылған дейсіз ғой. Бейім жаратылған. Өйткені нәпстің екі қыры бар. Жақсылыққа да бейімді, жамандыққа да бейімді. Соны екеуін ажырату үшін Алла Тағала бірінші ақыл берді. Одан кейін оған қосымша дін берді. Пайғамбар жіберді, пайғамбарлар жіберді осы нәпсті тәрбиелеу үшін. Сол нәпсті өлтіру үшін, әрине нәпсті өлтіріп жоқ қылып жібере алмаймыз, бірақ оның нәпсті тізгіндеуге, ноқталауға мүмкіншілік бар. Бәрекелде Алла Тағала айтады, Мәриям сүресінің 59-60 аяттарында, бұл пайғамбарлардан кейін орындарына намазды қойып, нәпсілеріне ергендер келді. Олар жақында қияметте адосыларының сазайын тартады. Бірақ кім тәубе қылып иман келтірген түрде түзу істесе, міне солар ешбір әділетсіздікке ұшырамайды, жәннатқа кіреді деп бағанағы өздеріңіз айтқан сөзді бекемдей түседі екен. Абай атамызда Алланың пайғамбардың жолындамыз, ынтамызды бұзбастық иманымыз, пайда мақтан әуесқой шайтанысы, кәні біздің нәпсіні тыйғанымыз деп нәпсінің осы бір қырын сипаттап кеткен екен. Енді Сейт Мұхаммед аға, мысалға жаңа бағаналы бері айтып жатырмыз ғой, нәпсіні екі жаққа қарай бағындыруға болады, жақсылыққа да жаманшылыққа да. Енді біздің қоғамға көбінесе бағаналы бері айтып жатырмыз, кіріп келген нәрсе бұл көбінесе жаман жақтағы нәпсінің, нәпс құмарлық деп жатырмыз. Енді осы жерде шайтан мен нәпсінің қандай байланысы бар деген сұрақ туады. Дұрыс, орынды сұрақ. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір хадисінде мен арафа нәфсаху арафа раббаху деген. Садақа расулалла. Кімдегім өзінің нәпсін таныса, онда ол Раббысын таниды деген. Көрдіңіз бе, Раббымызды тануымыз үшін, жаратушыны тану үшін біз нәпсімізді танып алуымыз керек. Нәпсінің жақсы жағы бар, жаман жағы бар деп отырмыз ғой. Имам Мавардий деген ғалым Әдәбі дүния уа дин деген кітабында осы нәпсіні айтып кетеді. Жаңағы бұл нәпсі деген нәрсе не? Жаңағы жақсы жағы бар, жаман жағы бар, сонда екі нәпсі бе деген сұрақ туылады ғой. Сонда ол жаңағы имам Мавардий айтады, ол нәпсі өз бірақ нәпс дейді. Жаңағы тойымсыз болатын да нәпс, егер тәрбиелесек біздің тізгінімізбен жүретін де нәпс. Сондықтан ол жерде мысалға жақсы жағын айтатын болсақ, мына жаман жағын айтатын болсақ, ол мойынсынбайтын, күнәһар, жаңағы нәпс құмарлыққа берілген нәпс жаман деп отырмыз ғой. Ал енді адамда жақсы мінез құлықта бар ғой, құбылыстар да бар. Ол да нәпстен. Бірақ оны біз нәпсі жақсы екен деп айтпаймыз. Ол иман жүзде екен, ар ождағы бар екен, ұяты бар екен, әдепті екен, Құдай берген екен деген сияқты осындай бір осындай балама сөздерді айтамыз. Сондықтан бұл нәпсі деген нәрсе сол нәрсе. Сондықтан пайғамбарымыз жаңа айтқандай, сол нәпсімізді тани білсек, нәпсінің душпан екенін білсек, біз сол кезде оны жаңағы тізгіндеуге тырысады екенбіз. Бәрекелді, бәрекелді. Бізге тағы бір хабарласқан телекөрерміз бар, қосып жіберейік. Ассалаумағалейкум, тыңдап тұрмыз, эфирдесіз. Әу, темекім біраз қойып едім, қайтадан шегіп жіберіп жатырмын, сол қалай қойып кетті. Бәрекелді, Алла разы болсын, рахмет. Біз де қазір сол сұраққа жақындап қалдық, негізі жүйелеп кеп қалдық. Иншалла мен қазір тағы бір сұрақ қойып жіберейін, сол нәрсеге кеп қалады екенбіз. Енді аға, орынбасар аға да келесі сұрақ өзіңізге келді. Нәпсіге ілесудің қандай қаупі бар? Нәпсіге адам ілесетін болса, қандай қауіп төніп тұр бізге, алдымызда не күтіп тұр?
деген мәселесі болады. Әрине, егер нәпсіге адам ере беретін болса, нәпсінің тізгінделуін жіберіп қоятын болса, нәпсінің айтқанын істей беретін болса, ол енді былайша айтқан көңіл қалауы ғой. Түбі неге апарады? Түбі дозаққа апарады. Ең қатты қауіп десеңші, ең қатты қауіп. Бұл ақыреттегі азабы. Ал дүниедегі азабы, мына жаңа бауырымыз айтқандай, темекіні қоя алмайды. Ақшаның соры ол бір. Арақты қоя алмайды. Казиноға жаңа ойын құмарлықтарды қоя алмайды. Міне, нәпсінің зардабы осы дүниеде де адамға беріледі. Көрініп тұр. Мүмкін емес қоюы. Өйткені нәпсі тойымсыз нәпсі ғой ол. Оның бірақ жол бар нәпсіні тоқтататын, тізгіндейтін. Ол Алланы зікір ету, намазға бару, дәрет алу, яғни аз ұйықтап, аз жеп, аз сөйлесе, нәпсі тізгінделеді. Нәпсіні тізгіндейтін нәрсе осы үш ақ нәрсе. Аз ішіңіз, аз жеңіз, сосын аз ұйықтаңыз, сосын аз сөйлеңіз. Ал оның орнына көбірек Құран оқыңыз, Алланы зікір етіңіз, уағыз, насихат, елге айтыңыз, тыңдаңыз. Міне сонда нәпсіні сіз тәрбиелей білесіз, тізгіндей білесіз. Сіздің нәпсі сіздің құлыңыз болады да, сіз нәпсінің емес. Ал енді Құдай ұрғанда жаңа нәпсінің құлы болатын болсаңыз, ол темегін қазір қойып ертең тағы қайтадан бір айдан кейін шегіп кете бересіз. Ол сондай нәпсі адамды солай көңілін қалап, айналдырып, жай сипалап алып келіп, адамды бәрібір өзінің құрығына түсіре береді. Мысалға, шайтанның алдында бір шайтан болған жоқ қой. Адамды азғаратын. Ол нәпсі адаммен бірге жаралды ғой. Ақыл да, нәпсі де, иман да, фитрат та бар нәрсе. Рух бөлек нәрсе бұл. Рух бөлек дүние. Сонда адам атаның жаңағы бойында да нәпсі болды ғой. Хауа анамыздың бойында. Сонда сырттан келіп шайтан нәпсіге сыбырлайды. Іштен қалау пайда болады. Сосын көңілі қалауы жегісі келді, жеме деген жемісті барып жеді. Көрдіңіздер ме? Енді бұл нәпсі мен шайтанның екеуінің арасында былайша айтқанда қарым қатынас контакты бар деген сөзді. Адамды азғарам десе, демде. Шайтан нәпсі арқылы келеді ғой. Нәпсі арқылы. Демек шайтан адамның нәпсінің қандай әлсіз жерлері бар бәрін жақсы білетін болып тұр ғой. Қай жағынан келу керек соның бәрін білетін. Мысалы, өзіңіз айтқандай айтып отыр, темекіні тастай алмайды. Демек, оксының темекін тастай алмайтын, боксы тек темекіні қойған, бірақ ары қарата жаңағы сол нәпсін тізгіндеп жетектеп алып кететін жаңа намаз, құлшылық басқа нәрселер болмай қалған. Содан кейін боксы қайтадан бастап кете береді. Ал егер жаңағыдай орта, жаңағыдай намаз, құлшылық болса, бәлкім жаңа өзіңіз айтқандай қойып кетер еді. Қойып кетер еді, бәрекелді. Енді Сейд Мұхаммед аға, мысалға қазақта мынандай сөз бар, құлқынның құлы деген сияқты. Құлқын деген жерде ол жерде жаңа нәпсі сипатталып тұр. Көп адамдар араққа, темекіге, наркотикке, құмар ойындарына, мынау ненің казиноларға, ойын аппараттарына, басқаларға құл болады да, соның жетегінде кетіп қалады. Үйін сатады. Әйел бала шағасын, әйелінің өткенде бір кісілер айтып отыр, әйелінің құлағындағы сырға, қолындағы алтындарын бәрін сатып жіберген. Бәрін үйіндегі телевизордан, туысқандарының үйінен барып, жаңағы заттарды алып, алдап алып сөйтіп сатқан. Ана көршіге қарыз болған. Соның бәрін жаңа жаққа барып тасып отыр. Арақ үшін тасып отыр, біреулер наркотик үшін тасып отыр. Былайша айтқанда барлық нәрседен әйел, бала дым қалмай арылып, ақырында ең соңында өзіне қол жұмсап отыр. Сонда осы құлқынның құлы болып кетудің негізгі себебі неде? Яғни неге олай олай бола береді? Неге ол өзіне қол жұмсаға дейін барады? Осы кісілерге қандай бағыт бере аламыз бағанағы құтылатын жол қайда дегендей ғой? Мынау шариғатта шариғат таразылары деген бір қағида бар да. Мысалға амалдарымыздың бәрі не парыз, не харам, не уәжіп, не сүннәт, не мұстахаб деген сияқты өзінің таразылары бар. Мысалға біз кейбір нәрселер мәкрух деп айтылады. Мәкрух деген сөз ол шариғатта бір жек көрінішті нәрсе. Темекі шегу деген сияқты мысалға. Қазіргі жа айтқанға кезде спиртсіз бір ішімдіктер деп айтайық. Алкоголь, аз ішімдіктер деген сияқты. Оны кейбіреулер мәкрух деп келеді де, соны қолдана бастайды. Алданып. Темекіге қолданып көреді. Сөйтіп өзі мынандай қағида бар да,
кішкентай-кішкентай күнәларды жасай беру арқылы дейді, ол жүрекке дақ түсе береді дейді. Қарая түсе. Қарая түсе. Алланың нұрын қабылдамайтын болады. Ал енді біз лә кабирата мал исрар, уәлә кабирата мал истиғфар деген бір арабта қағида бар. Кішкентай нәрселерді жай санағаныңмен ол қайталана беріп үлкен күнәға осып кетуі мүмкін. Ал үлкен күнәні истиғфармен жоқ қылып, кешірім сұраумен, тәубемен жоқ қылып жіберуің мүмкін дейді. Тазалап жіберуің мүмкін. Сондықтан бұл мәселелердің алдын алуда ол ақыл жетпейді. Ақылымызбен оны айта алмаймыз. Ақыл оны әрине нәпсіге беріліп қалуы мүмкін. Ал енді нәпс оны қалап тұр кейбір нәрселер, жақсы көрінуі мүмкін бұл дүниеде. Сол үшін діннің бұйрықтары бар, діннің тыйымдары бар. Мысалы, харам деген нәрсені істемеу керек. Парыз деген нәрсені орындау керек. Міне сонда ғана біз жаңағы нәпсімізге құл болмаймыз. Егер жаңағы айтып тұрған нәрселеріңіз бәрі шариғатта тахриман харам дейді. Еш қай мүжтәһид болсын, төрт мәзхабтың ғұламалары болсын, мысалы харам болған арақты не макрух деп айтпайды. Немесе жаңағы құмар ойындарын бола береді деп ешқайсысы айтпайды. Бәрі келісе отырып, бұны харамдығына түбегейлі харам деп оның нүктесін қойған. Сондықтан ол жаңағы оған түсіп алғаннан кейін ол адам нәпсінің құлы болады. Оның ақылы, ол арақ ішкен адам, ол жаңағы казиноға немесе құмар ойынына түскен адам, ол ақылы емес, оны нәпсі басқарады енді оны. Ақылы нәпсін жетегінде кетеді. Нәпсін жетегінде кетеді. Иман әбден әлсіреп кетеді. Тағы бір сұрағымыз бар, сөзіңіз аузыңызда жалғастырамыз. Мен екі сұрағым бар еді. Иә. Бірінші сұрағым, базарда да жылдан бері сауда істейміз. Базарда жаңа көріп жүреміз, жоқ товар. Бір товарлар таусылып қалады, көбейіп сатамыз да, ол товар сырас көтеріп, жоқ товар кейгенше көтеріп сату нәпсіге жата ма, жатпай ма? Бір екінші товарларды көтеріледі деп жинап қойсақ, ол қандай болады? Бәрекелді. Шекер деп айтайық, шекер мысалы көп жазда қымбаттайды ғой. Ол мәселе қандай болады? Мысалы қазір арзан кезінде алып қойып, ертең қымбаттағанда сатты. Бәрекелді. Дұрыс, өте дұрыс сұрақ қойып отыр. Бар ма, жоқ па? Бәрекелді. Кім жауап береді? Енді сауда саттықтың өзінің әдебі бар, тәртібі бар. Сауда жасау үшін адам, мұсылман бәнде өзі фиқты жақсы білу керек. Дәл осы сауда бабын жақсы білу керек. Хазірет Омардың кезінде, ол кісіге Алла разы болсын, фиқтың сауда бабын білмеген адамдарды базарға кіргізбеген. Өйткені жаңағыдай ел мұқтаж нәрсені ол одан сайын тығып қойып, қымбат бағаға сатам деп, сөйтіп пайда табам деп, табады пайда, бірақ пайдасымен қоса күнәсін де артады өзіне бірге. Бұл да бір нәпсінің қалауы, да тез баюдың, дүниенің. Жаңағы нәпсінің тұрақтайтын орны көз деп айтып отырғаным, көрсе тоймайды ғой көз. Көзді Алланың елшісінің хадисінде айтқан, ол бір тау болса, екі тауым алтыным болса екен деп айтылған ғой. Сол сияқты көзді тек қана топырақ толтырады екен. Сол дүние қоңыздық қой. Жаңағы бай бола берсем, жаңағы қымбатырақ сатсам керек болса, сол базардағы саудагерлердің өздері бір-біріне келген жаңағы алымшыларды қызғанады ғой. Алымшылар, сен анадан көп алып қойдың деп жаңағы бір-бірімен ұрыс жанжал болып жатады. Қараңыздаршы. Осының барлығы айланып келген уақытта нәпсінің жаңағы құлы болып жүргендер кісілер ғой олардың барлығы. Ашығына, айқынына келетін болсақ. Мынау пайғамбарымыздың да хадисінде бар ғой. Рызықтың тоғызы саудада дейді. Ал енді саудада деп қазір бәрі сауда жасап отыр ғой. Ал енді нағыз әділ саудагерлер пайғамбарлармен, шәһиттермен ертең терезесі тең болады деп айтады жәннатта. Бұл деген сөз, еш ол мысалға шәһиттік дәрежесі, немесе пайғамбарлық дәрежесі деген дәреже үлкен дәреже ғой. Көрдіңіз ба? Сонда анау әшейін базарда тұрып, қалай жетеді соны? Сонда жаңағыдай құлқымына берілмеу, жаңағы әділдігін сақтау, қойып сату дегенде екі үшесе қойып сатпау емес, базардың өзінің нарқы бар. Одан кейін қазіргі мода бар, монополия жасау деген, ол шариғатта жоқ нәрсе. Жаңа сіз ағамыз айтқандай, бір айдан кейін қымбаттайды, қазір енді дефицит жасап тұрайық деген сияқты. Ол енді шариғатқа қарсы. Ол қалай ол жаңағы дәрежеге жетеді ол адам?
Сондықтан ол базар деген жаңа біреуді алдасам, біреу аз түсірсем деген жер негізі. Ол жерде жүріп, ол жерде бес уақыт намазын оқып, әділ саудамен айналысатын болса, онда жаңағы дәрежеге жетеді. Өйткені ол нағыз шайтанның уәсуәсенің жер базар негізінде. Кімде-кім базарға кіретін болса, ауыз биллаһи мина шайтанир раджим деп ішінде зікір айтып жүрсін дейді. Сонда анау базардағы жүрген адамдардың ішінен оның айтып отқан зікірі тура аспанға нұр сияқты шығып тұрады деген. Міне сондай дәрежеге жету оңай емес. Сондықтан жаңағы бауырымыздың сұрағы өте орынды. Әрине оны құлқымға берілмеу керек. Рызық Алладан. Бүгін сен қымбат саттың, ертең содан айырылып қалуың мүмкін. Аз болса да Алла тағала берекесін берсін деген дұғамен шығу керек. Бәрекелді. Базар деген нағыз нәпсінің семіретін жері, құтыратын жері. Көмекшілер ие сол. Әлгі базарға байланысты дұға бар ғой, ла иляха илляллах вахдаху ла шарика ла деген дұға бар ғой, сол дұғаны кім айтатын болса дейді, базар дұғасын. Жаңағы хадисте келеді деген ғой, оған дейді, мыңнан мың дейді ғой, жаңағы миллион жақсылық жазылып, миллион күнәсі кешіріліп, жәннаттан бір үй тұрғызылады дейді. Тіпті ғалымдар жаңағы ол дұға базарға кірген адамның алдануынан, ысырап жасауынан, саудасының береке болуынан сақтайды деген екен да. Сондай дұғаларды айтып жүрсеңіз, әлбетте құбақ болады деп ойлаймын. Ал енді бізге тағы бір хабарласқан телекөрерміміз бар. Қабылдап жіберейік. Ассаламу алейкум, эфирде сіз тыңдап тұрмыз. Алматыдан хабарластым. Бәрекелді, айта беріңіз. Сіздерге қояр сұрағым, мысалы қазіргі әлеуметтік желілер, Facebook, Instagram, YouTube сияқты, олар мысалы нәпсіні қоздыруға бейімделіп жасалады. Мысалы дизайны болсын, түсі болсын. Соған деген нәпсіні қалай жеңуге болады? Мысалы бір отырсаң отырып қала бересің. Уақытыңды жеп қояды, дұрыс айтасыз. Бәрекелді. Рахмет сізге, өте тамаша сұрақ қойды, орынбасар аға. Бұл енді қазіргі заманның құралы болып қалды ғой. Телефон, жаңағы мына интернет дегеннің барлығының ішінде не деген дүниелер бар. Ішінде әрине адамға пайдасы да бар, дүниелер бар. Өте зияны да бар, дүниелер бар. Зияны көп, пайдасынан зияны көп. Сондықтан ол сол жаңағы Инстаграмға, жаңағы YouTube-қа қарап, мысалы Facebook-қа қарап уақытын көп өткізіп жатады. Оның ішінде де әбден адамның нәпсісін қоздыратын нәрселер көп. Көзіңізді тіптен ала алмай қаласыз. Сол үшін мен айтарым, ол әр адамға зиян, әр уақытын барлығын зая кетіреді. Ол үшін де ертең Алланың алдында жауап береді. Мен ойлаймын, сондықтан былайша айтқанда телефонның жаңа қарапайым түрі бар ғой. Сонда интернетке кіре алмайтын түн. Тек қана үшін сөйлесу үшін. Аман саулықты білу үшін ұстаса өте нұр үстіне. Осы жағына пайдасы бар. Әсіресе жас балаларға дейсіз ғой. Жас балаларға. Әрекетте тамаша. Серікқали ақнағамыздың мынандай бір керемет өлең жолдары бар екен. Жамағаттас болдым, талай жақсымен шамалап дос болғам, біраз бақсымен. Әлі күнге артық дұшпан көрмедім ата жауым, ібіліс пен нәпсіден. Білгіш болып көрінгенмен барлығы иманымыз байқатады жарлырың. Жеңу үшін ібіліс пен нәпсіні надандықты жою керек алдымен деген екен. Енді осы жерден Сейд Мұхаммед аға сізге келесі сұрақ қойылады. Көп сөз, көп ұйықтау, артық тамақ, харамға көз салу мұның бәрі нәпсін семіртетін нәрселер деген екен ғалымдар. Енді осыған кеңінен тоқталсаңыздар, екеуіңіз ой қоссаңыздар. Тамаша. Жаңағы айтқан адамға керекті болған табиғатында, фитратында бар нәрселер. Сөйлеу, мысалы. Жеу. Ұйықтау. Тағы да отбасылық жаңағы жыныс қатынастар дейміз ғой, енді отбасылық қатынастар. Бұның бәрі адамның бойындағы бар нәрселер. Қажет нәрселер. Мысалға, сөйлемесек, біз өзіміздің мұң мұқтажымызды жеткізе алмаймыз. Дұрыс па? Егер көп сөйлесек ше. Көп сөйлесек, оған өтірік араласады, немесе ғайбат араласады. Ал енді жеу. Күнделікті өз уақытында жеу де, ол күлу ва шарабу ва ла тусрифу дейді. Алла тағала Құран-ы Кәрімде жеңдер, ішіңдер. Алла тағала сондай нығметтерді бізге беріп қойған. Неше түрлі ет десеңіз, неше түрлі құс бар, неше түрлі балық бар, неше түрлі халал жануарлар бар. Ішінде тек қана нені жеме дейді? Шошқаның етін жеме дейді. Неше түрлі сусындар бар. Тәтті сусындар бар. Жәннаттың сусындарындай. Соның бәрін ішеді де, бірақ мына бір нені ішпе дейді. Спиртті ішпейді. Сол сияқты адамның ол жеуде, жаңа сөйлеуде оның бәрі адамға керекті нәрселер. Ал енді осыны біз асырып жүретін болсақ,
Biz onu şekten çıkarıp yürütme olsak, onda künaha aynalıp gidiyor. Köp söylesen, köp söylegen adam ne deyik, janağa aytkanımızday, ötürk kosuluğu görüp. Немесе көп сөйлей берген екен адам оборот алып кетеді, қателеседі. Немесе ғайбат айтып кетуі мүмкін. Жеу мәселесінде де сондай. Сонымен қатар адамның жаңағы нәпсінде ашу деген нәрсе де бар. Жаңағы соның қатарында. Адамда ашу деген нәрсе ол да фитраттан. Кішкене ашуланып қою деген нәрсе бар негізінде. Бала күнәстесе деген сөз. Бала күнәстесе, немесе біреумен жауыңа қарсы шыққан кезде ашуың болмаса, оны қалай жеңесің? Немесе үйде бала шағаңа бір столды бір ұрып қоймасаң, онда ол тәртіпке келмейді. Бір адам сондай кішкене қатты болу керек. Әке қатты болса, шешесі олған соны жөндеп отыру керек деген сияқты. Сол секілді осының бәрі жаңағы, егер біз нәпсімізге берілетін болсақ, мысалға көп сөйлесек, жаңа қайталап айтамын, ол өсекке айналады. Ал енді мына ашуды одан шектен шығарып жүрсек, онда қылмысқа айналады. Егер жыныстық қатынасты одан асырып өзім некемізден ары асырып жүрсек, ол зинаға айналады. Ал ол да керек, өйткені ұрпақ қалдыру керек, балашаға сүйу керек деген сияқты. Бұның бәрінде бұл жаңа шариғаттың заңымен болу керек. Міне осы жерде енді Алла бұйыртса, міне ораза айда жақындап келе жатыр. Соның бірден бір соның емі дейді осы біздегі нәпсіміздегі қалаулардың бірден бір емі ол ораза дейді. Ораза кезінде Алла бұйыртса, аз жейсіз, аз жеуге үйренесіз. Аз сөйлейсіз, өйткені көп сөйлеуге де күш керек. Ашуланайын десең, оған да бір энергия керек. Соның бәрін реттейді екен. Сондықтан мынау медицина, психология ғалымдары айтады екен. Егер адам бір ай бойы, 22 күн, 27 күн бойы бір нәрсеге бір дағдыланса дейді, бір жақсылыққа, әйтеуір бір қимылға рефлекс деп айтады соны. Сол адам бойында қалыптасып қалады екен. Міне оразаның ішінде бәрі осы болып келеді. 30 күн сіз аз тамақ ішесіз. 30 күн аз сөйлейсіз. 30 күн кейбір қимылдарыңыз аз болады. Өсек дегеннен аулақ боласыз. Тіліңізді сақтайсыз. Бұл деген сөз сіздің бір жылға жететін сіздің жаңа қуатыңызды жинап береді екен. Міне сондықтан мына әу бастан айтып келатырмыз ғой. Бұны жаңа тізгіндеп отыратын ол дін. Ол ақылымызбен тізгіндей алмаймыз ешқашан. Діннің Алланың әмірін орындау менен жаңағы жасама деген жасамаумен ғана біз нәпсімізді не істей алады екенбіз, тізгіндей алады екен. Бұның діннің рөлі және маңызы өте үлкен. Бәрекелді орынбасар аға, енді осы жерден тура сол нәрсеге біз келдік. Міне алда Рамазан айы келе жатыр. Бәрекелді Құдай қаласа 16 мамыр деп отырмыз. Мінекей Алла жазса, аз санаулы күндер қалды. Енді орынбасар аға, жаңағы арақ пен темекіні жеңу үшін осы оразаны пайдалануға бола ма? Қалай пайдаланамыз? Әрине осы дәл Рамазан айы бұл қасиетті ай ғой, Құран түскен ай. Бұл айда енді Алланың елшісін айтқанындай бүкіл шайтандар бәрі кісенделеді. Бәрекелді. Енді осы сырттан жаңағы азғыру болмағаннан кейін, шайтанның бәрі кісенделгеннен кейін әрине жаңағы жақсы жағына қарай бұрылып, бет алып, ораза ұстап, жаңағы Құран оқып, жаңағы мейлі тәрбие намазына қатысып, Құран тыңдайтын болса, көп тәрбиеленіп қалады. Оның үстіне жаңағы Рамазан айында жаңағы бәрібір күнә істейтіндер болады. Бірақ олар шайтанның несімен емес, азғыруымен емес, нәпсінің қалауымен істеп жатады. Сол үшін нәпсі ол кезде әлсірейді. Ораза ұстаса нәпсі дайеку аля шайтан маджарахум деп Алланың елшісі айтқан, яғни сендер ораза ұстау арқылы шайтанның жүретін жолдарын тарылтыңдар дейді. Яғни бойымызда да шайтан бар ғой, бірақ ол оразада шайтан не қылады, байланады, кісенделеді. Сондықтан оған нәпсіге қуат беріп тұратын, күш беріп тұратын, сырттан келіп тұратын демеуші жоқ та, сосын нәпсіні тез тежеп алуға болады. Міне осындай уақытта пайдаланып оразада жаңағы арақта да темекіні де қойып кетуге болады. Көрдіңіз бе? Яғни нағыз осындай жаман әдеттерден тыйылатын ай осы Рамазан айы ғой, ораза айы ғой. Бәрекелді. Иә. Яғни бір шеттен шайтан азғыратын негізгі жауымыз кісенделіп жатыр, бір шеттен жаңа ораза арқылы нәпсі әлсіреп жатыр. Әлсіреп жатыр. Осындай мүмкіндікті жіберіп алсақ, енді қайдан бес. Мысалға жаңағы көп адамдарды байқаймын.
әшейінде 2 сағатқа шыдай алмаймын дейді темекке. Иә. Yeah. Бірақ Рамазанда кешке шейін шыдап жүрмін дейді. Шыдап жүрмін. Біреулер мысалға арағын бір ай ішпей кетеді екен де, бірақ айта бастап кетеді екен кейбір кісілер жаңағы. Бірақ сонда қарасаңыз, егер ол жаңағы шыдап берсе, бір ай шыдап берді ғой енді мысалы ол нәрсеге. Иә. Yeah. Демек оның нәпсі тәрбиеленіп қалды. Ол жаңағы ортасын өзгертіп, тағы басқа қып жүрсе, керемет нәрселер болайын деп тұр ғой. Енді осы жерде соңғы сұрақтарымыз саналы минуттар қалды. Қомағайлық деген нәрсе бар. Сол сияқты басқа қандай нәпсіні тәрбиелейтін әдіс тәсілдер бар? Дұрыс. Екеуіңіз ой қосып отырсаңыздар. Қандай осы неден басқа жаңағы біз айтып отқан мәселелерден басқа, ораза, аз тамақ ішуден басқа, басқа қандай әдіс тәсілдер? Мысалға, Құран туралы айтып өтсеңіз тағы да. Әрине бұл Құран жаңағы біздің хидаят кітабымыз дейміз, ақ жолымыз, барлық біздің адасатынымызда, адаспайтынымызда Құранменен белгіленеді. Жаңағы ең басты мәселе бұл жерде нәпсті тәрбиелеу деген тақырыпта сөз өртіп жатырмыз ғой. Жаңағы сіз айтпақшы, шайтан сырттан нәпс іштен дұшпандық жасап жатыр. Оны тізгіндеу үшін нәпсімізді тыю арқылы, ал енді шайтаннан қалай құтыламыз десе, жаңағы Құран оқу керек. Азан оқылған үйде азан оқылып жатса, шайтан алыстайды дейді. Бақара сүресін оқылған кезде аятыл күрсі оқыған жер үйге шайтан кірмейді. Арам кірмеген жерге, арам жоқ жерге шайтан кірмейді деген сияқты осында хадистер бар. Енді оны біз соны сомен күресіп отырмасақ, өйткені біз жеңіліп қалуымыз мүмкін. Өйткені жаңа сіз айтпақшы, жау етектен де жау алып жатыр, сырттан да келіп жатыр дегендей. Сондықтан оған қоса жаңа Рамазан келіп жатыр. Алла тағала Құран Кәрімде күні маса деген дейді. Жақсылармен бірге болыңдар дейді. Бұл да өте маңызды. Сен досың қандай дос? Мұсылман дос па, намаз оқитын дос па, саған ақыл айтатын дос па, сен соған жол көрсететін дос па? Сондай жақсы адамдарға жақындауымыз керек. Сонда ғана біз нәпсімізді біз тізгіндей аламыз. Сөз ба? Сондықтан осы мәселелерге кішкене көңіл бөлу керек. Ал енді жаңағы шайтанға қалай қарсы келеміз деген кезде, жаңа ішкі нәпсімізді тыю арқылы болатын болса, ал тікелей шайтанға қарсы келетін нәрсе, оны тек қана қуу, оған біз күшіміз жетпей ме? Жаңа Құран арқылы. Намаз оқысақ, дәрет алсақ, зікір айтсақ, азан айтып жатсақ, ол алыстай береді екен. Міне, сондықтан айналып келген кезде Алла тағаланың жаңағы қайталап айтайық, шариғаты, діні ол бізге сол гарантия деп айтайық, мысалы кепілдік береді. Осы шариғаттың сызығымен жүретін болсақ, ол кезде нәпсіміз де бізге қызмет жасайды, шайтаннан да алыс болады екенбіз. Бәрекелді, Алла разы болсын. Орынбасарға соңғы тілегіңізді айтыңыз, сонымен бағдарламамызды аяқтаймыз, тәмамдап қалып. Енді ұлы жаратушы Құдай тағаланың құлы болайық, нәпсінің құлы болмайық дегім келеді. Нәпсі адамға жау ғой. Тозаққа баратын, күнәлі істерді істейді, көңіл қалауына бәріне жеделейтін сол нәпсі ғой. Ұлы жаратушы Алла бізге жәннатты жаратты, екі жолды қойды. Қайсымен жүресің, таңдау өзіміздің еркімізде. Бір ақыл берді. Ақылдың үстінде әрине, Қожекең айтқандай, дін бар, дінмен ғана шешіледі барлық нәрсе. Иншалла сол нәпсіні тізгіндей білетін болсақ, Құдайдың құлы болатын болсақ, нәпсінің құлы болмасақ болды. Иншалла Алланың не сүйікті құлдарының бірі боламыз және нәпсімізді мардия разы болған нәпсіге айланады да. Аллаға да, бізге де, бәрімізге де. Бәрекелді. Қысқа ғана. Жаңағы қысқа қылып айтатын болсақ, нәпсті жаңа үшке бөліп айтты орынбасар ағамыз. Нәпсі лауама, нәпсі аммара деген нәпстер бар. Осы екі нәпс бізді жаңағы тозаққа жетелейтін нәпс. Ал енді нәпсі мұтмаинна деген ол тынышталған нәпс. Сол тынышталған нәпс Алла тағаланың бізге берген сияпаты. Тынышталған нәпсімен жүретін болса, онда періштелер бізді қорғап жүреді. Егер біз жаңағы нәпсі аммара мен нәпсі лауама жаңағы жамандыққа сүйрейтін нәпстен құтыла алмасақ, онда біздің досымыз жын, жыпыр, шайтан болады деген. Сондықтан Алла тағала сондай жаман нәпстерімізді сақтасын. Әрқашан иманды болайық, имандылармен бірге жүрейік. Алла тағала сіздерге өз қуат берсін. Бәрекелді, Алла разы болсын. Керемет тарқатып, айтып, шегіне жеттік деп ойлаймын. Бұл тақырыптың Алла нәсіп болса, құрметті көрермендер, бұл бағдарламаны сіздер Асыларна телеарнасының әлеуметтік желілерінен YouTube видеопорталынан көре аласыздар. Сөз соңында айтарымыз, Шалақын бабамыз
иман қол, ақыл қойшы, нәпсі бөрі, нәпсіге бөріге қой алдырмас ердің ері, таяқты қатты ұстап қойшы тұрса жоламас, ешбір пәле шайтан пері деп атаған екен, иманымызға берік болайық ағайын.